Balинсада ауырып жатқан адамға барсаң, бақыт деген не десең, денсаулық дейді. Айдалада адасып кетіп, үйін таба алмай жүрген адамға бақыт деген не десең, отбасы ғой дейді. Анау соғыс болып, тәуелсіздігінен айырылып, жан-жақтан жұрттар кеп, жұлып жеп жатқан елге барып, бақыт деген не десең, бақыт деген тыныштық ғой дейді. Ғашық болып, өзінің сүйгеніне қосыламай жүрген адамға бақыт деген не десең, ол махаббат ғой дейді. Kim kanday ahvalda bolsa, kim kanday tüsta tursa, baxtı sol kırından qaraydı argım. Bırak baxt degen ol bir bir ağa sözmen aytatın nemese bir ağadan pikir bildiretin dünya emes. Bayağıda bizdin elden bir top adamlar Indiyaga bargan eken, oo, mıñ jıl burun. Sol kezde osı elde bir pil degen bar, bizdin elde joq, onu hiç kim körmegen dep. Süytse ja pil katta aurup qap, onu qarañğı qorağa baylap qoygan eken. Ya bizdin elden barğandar pildi köreyip köreyip degenden keyin endi qorağa kiringdir, sol yerden bayqarsıñdar dep 4 adamdı 4 esiginen kirgizip berdi. Sodan birew kiripti da quyruğını ustap çıqqandan keyin aytıptı pil degen bir arqan sıyaqtı narsa eken, ustap gördigen dawılğa ayta baramız qoy dep. Birew tumsuğın ustap pil degen osınday jüm jumsaq bulqıldağan bir qazı sıyaqtı narsa eken, onda alaşağam aytatın ol. Birew pildin kep qarın ustaptı da ülken bir qabırğalı tüye sıyaqtı narsa eken. Her kaysı birev ayağını ustap börene sıyak degen dep. Ötürk aytıp durma bawırlar. Hiç kaysı ötürk aytıp durgan joq, ya? Özünün körgön tüsün dağı şandığın aytıp. Bırak törtöwünün de aytıp durganı pil emes de. So törtöwünün de aytkanın basın biriktirgen kezde pil çıkardı. So sıyakta bağınağı birevge mahabat, bakıt, birevge tanıştık, birevge tevelsizdik, birevge baylık, birevge tamah, біреуге отбасы деген сияқты осы құндылықтардың басының бәрін біріктіргенде осының бәрі Құдайдың берген бақыты болып есептеледі. Бірақ бір нәрсені ескеріңіздер бауырлар. Адамды жылдар бақыты қылмайды. Адамды бір ондаған жылдар менен бір ғасыр бақыты қылмайды. Адамды сәттер бақыты қылады. Адамды сәттер бақытсыз қылады. Секундтар мен минуттардың қадірін біліп, сол кезде дұрыс шешім қабылдай алған адамдар бақытқа қол жеткізеді. Секундтар мен минуттардың қадірін білмей, өзінің сәтін өткізіп алған адамдар өмір бақи өкініште қалып жатады. Егер сіз самолетке ұшам деп бар, 5 минут тіркеуге кешігіп қалсаңыз, сіз 5 минуттың қандай құнды нәрсе екенін түсінесіз, солай емес пе? Немесе сіз бір жақыныңыз операцияға түсіп, сіз емханада реанимацияның сыртында жүрсеңіз, бір сағат дүниенің, бір сағат деген нәрсенің қалай өтпей қоятын уақыт екенін білесіз де. Ана операцияның арты не болады деп уайымдап. Сондықтан көбінде сол бақытқа ең бірінші жеткізетін нәрсе, адамды бақытты қылатын нәрсе уақыттың қадірін білу. Уақыт деген өтпейтін нәрсе емес. Көбінде біздің айтатын нәрсеміз мынау ғой. Ей, не істеп отырсың, брат деп хабарласса, уақыт өтпей жатыр, отырмын сол. Кешке қайда боласың, бір уақыт өткізейік та дейміз да. Е, уақыт өткізіп жатырмын сол деген сияқты. Уақыт өткізу керек еді, бір ойын ойнайықшы деген сияқты. Бірақ қалып қараңыз, сіздің қалтаңызда 100 мың теңге болса. Мына 100 мың теңгені жұмсай алмай жатырмын. Осы өтпей жатыр, мына жұмсап тастаңдаршы деп бере салмайсың. Үйіңде бір жаңа курткаң, жаңа көйлегің тұрса, е, осы куртканың не істерін білмей жатырмын, мына киіп таскат етіп тастаңдаршы деп бермейсің ешкім. Ең қымбат болған уақытты біз ең арзан нәрсе көріп жүрміз. Ал ең қажетті болмаған нәрселерді біз ең құнды нәрсе көріп жүрміз. Сондықтан біз бақытты дұрыс бағаламай жүрміз деп осыдан да ойлануға болады.